Елімізде жаңа үкімет құрамды екіп, екі бірдей жаңа министрлік пайда болды. Олар немен айналысады? Тілшілер мәселесін шешу үшін арнайы жұмыс тобы құрылады. Құрамында журналистер бола ма? Сирияда лаңкестік ұйымның құрамында болған қазақ әйел шетелдік телеарнаға сұхбат берді. Ол не айтты? Жаңалықтар барысында айтамыз. Армысыздар, тікелей эфирде басты жаңалықтар, студияда Рустам Байдәулет. Үкімет басшысы міндетін енді Асқар Мамин атқарады. Бүгін президент тарапынан ұсынылған оның кандидатурасын мәжіліс депутаттары бір ауыздан мақұлдады. 53 жастағы Асқар Ұзақбайұлы бұған дейін 2,5 жыл ендігі экс атанған премьер-министр Бақытжан Сағынтаевтың бірінші орынбасары болған. Ұлттық компанияларда да төрағалық еткен тәжірибесі бар топ-менеджер. Бір сөзбен оған ескі үкіметтің қателіктерін жібермеу тапсырмасы қойылып отыр. Мәжілістің пленарлық отырысында қабылданған шешім туралы толығырақ Құралай Пионер тарқатады. Премьер-министр креслосының бостыруы саяси элитаның басында жүрген біраз дәмелі адамға қорқыншпен қатат үлкен үміт отында сыйлаған еді. Бірақ бүгін ашық вакансия жабылды. Оған енді 53 жастағы Асқар Мамин тізгінші. Выношу на ваше рассмотрение кандидатуру Мамина Асқара Ұзақбайовича для дачи согласия на назначение премьер-министром Республики Казахстан. Вы его все знаете хорошо. Қатысып отырған 106 депутат, жақтағандар 106 депутат. Шешім қабылданды. Жарлыққа қол қоямын. Асқар Ұзақбайұлы Мамин Қазақстан Республикасының премьер-министрі болып тағайындалсын. Осылайша президент Асқар Маминге үлкен сенім білдіріп отыр. Оған ең алдымен халықтың әлеуметтік мәселесін ретке келтіру міндеті қойылған. Маған артқан сеніміз үшін сізге аса құрмет Нұрсұлтан Әбішұлы үлкен алғысын білдіремін. Мен үшін бұл орасан мәртебе және сіздің алдыңыздағы үлкен жауапкершілік. Еліміздегі әлеуметтік экономикалық дамуын жаңа деңгейге шығару міндетін үкімет сапалы түрде іске асырады. Осы мақсат міндеттерге жетуде үкімет және парламент бірлесіп нәтижелі жұмыс атқаратына сенімдемін. Осы тұста президент ескі үкімет басшысының да жұмысын қорытындылап, экономиканы өсіруге біршама күш салғанда ескертіп айта кетті. Здесь я должен сказать отдельно о премьер-министре Бақытжан Сағынтаеве, который... Премьер-министр Бақытжан Сағынтаев туралы арнайы айтқым келеді. Ол бұған дейін Павлодар облысының әкімі, экономика министрі, вице-премьер, бірінші вице-премьер лауазымдарын лайықты атқарып, өзін жақсы ғырынан көрсетті. Бақытжан Сағынтаев адал әрі тәжірибелі азамат. Ол басқа да салаларда қызмет ете алады. Бірақ жекелеген министрліктердің, әсіресе әлеуметтік саладағы ведомстволардың жұмысында олқылықтар бүкіл үкіметтің отставкаға кетуіне әкеп соқтырды. Олқылыққа енді жаңа премьердің командасы жол бермеуі тиіс. Ал Асқар Ұзақбайұлы туралы айтсақ, ол 1965 жылы туылған. Түп тамырына қарап, Астананың байырғы тұрғыны деуге болады. Мамандығы бойынша инженер құрылышы, сондай-ақ экономист. Су жаңа премьер-министрдің саяси карьерасының өсу жолына келсек, негізгі баспалдағы 1996 жылы Астана қаласының әкімінің орынбасары ретінде басталып, кейін біраз министрлікке вице қызметін атқарды. Ұлттық компанияға да төрағалық еткен тәжірибесі де бар білікті топ-менеджер. Соңғы 2 жылдан бері премьер-министрдің орынбасары болған. Сондықтан бұл қызметте ол кісіге таңсық емес. Бір қызығы, үкіметтің 11-ші премьер-министрі атанып отырған тұлға бұған дейінгі премьер-министр Кәрім Мәсімовтің сыныптасы болып шықты. Бастауыш мектептерде ол бірге оқыған екен. Бұл ақпарды Мәсімовтің өзі Twitter парақшасында жариялады. Сонымен үкімет үйінің жаңа қожайыны тағайындалды. Енді Асқар Маминге нақты қандай мемлекеттің алдында тапсырмалар жүктелгендігі жөнінде 27 ақпанда Нұр Отанның кеңейтілген съезінде белгілі болады. Құралай Пионер, Виктор Джигерс, Атамекен бизнес арнасы. Есілдің сол жағалауындағы тағайындаулар мұнымен шектелмейді. Бүгін Асқар Мамин тізгінін ұстаған үкіметте бірқатар ведомстволар қайта құрымдалып, министрлер жаңа креслоларына жайғасты. Ұлттық банкке де жаңа басшы келді.
қай ведомство таратылып, қандай министрлік қайта жасақталды. Толығырақ келесі материалда. Ағордадан жеткен хабарға сүйенсек, Асқар Маминнен кейін ауыс-түйістер әліппесіне Ерболат Досаевтың есімі енді. Екі жылдай премьер-министрдің орынбасары болған Досаев енді аязды Астанадан жаймашуақ Алматыға қоныс аударатын тәрізді. Себебі бүгіннен бастап ол ұлттық банктің төрағасы. Әр жылдары қаржы, денсаулық сақтау, экономика министрі де болған. Алайда 2016 жылғы жердауынан кейін өз қызметін лайықты атқара алмағанын мойындап, елбасынан отставкаға жіберуін сұраған болатын. Хотел бы попросить вас, Нурсултан Абишевич, принять мою отставку с должности министра национальной экономики. Досаев один из эффективных министров, но в данном случае я отставку вашу принимаю. Алайда бұл жайттан кейін Досаевтың саяси карьерасы құрдымға кетті дей алмаймыз. Керісінше, аз уақыт бәйтерек холдингін басқарып, келесі жылында үкімет басшысының орынбасары лауазымынан бірақ табылды. Бақытжан, министр финансов не должен в конце стола сидеть, а вот сразу после вице-премьеров. Встань, иди сюда. Сдвиньтесь. Начиная от Хожамжарова, все на одно место. Тағы бір ауыс-түйіс. Бұған дейін қаржы министрі болған Әлихан Смайылов енді екі бірдей жауапты лауазымды қатар алып жүрмек. Ол премьер-министрдің бірінші орынбасары әрі қаржы министрі болып тағайындалды. Бұл жолы Бердібек Сапарбаевқа да жаңа лауазым бұйырды. Ақтөбе облысын 2015 жылдан бері басқарған саясаткер енді өзі 2007-2009 жылдары жетекшілік еткен еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі болып қайта тағайындалды. Мен жаңа үкімет халықты тыңдайтын болады деп сенемін. Халық үшін жұмыс істеу керек. Әр адам биліктің қамқорлығын, жұмыс орының бар болуын, білім алу мүмкіндігі қолжетімді екенін сезіну керек. Осының барлығы бізде бар. Тек оны іске асыра білсе болғаны. Ал 5 жыл бойы мемлекеттік хатшы лауазымында отырған Гүлшара Әбдіхалықова енді премьер-министрдің орынбасары болып тағайындалды. Сондай-ақ бұған дейін индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі болған Жеңіс Қасымбек те үкімет басшысының орынбасары болып бекітілді. Ал оның орынбасары Роман Скляр енді индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі. Білім және ғылым министрлігінің басшылығы да өзгерді. Ерлан Сағадиевтің орнына Назарбаев зияткерлік мектептері ұйымының төрайымы Күләш Шәмшидинова тағайындалды. Үкіметте ұйымшылдық жоқ. Ол бір команда болып жұмыс істей алмады. Бұл тек Сағынтаев басқарған министрлер кабинетіне қатысты емес. Жалпы осы кедергі үнемі байқалатын. Президенттің бастамалары соңына дейін жетпей қалатын себебі осы. Министрліктерде бірлесіп жұмыс істемей, әрқайсысы жеке мемлекет тәрізді бір-бірімен байланыс орнатпады. Бәрі елбасының көзіне түсіп, көп қаражат бөліскісі келеді, бірақ жауапкершіліктен қашады. Нәтижесі міне осындай болды. Сондай-ақ еліміздің ең маңызды секторларына жауапты ұлттық экономика министрлігіне Руслан Дәленов басшылық ететін болды. Ал ақпарат және коммуникациялар министрлігі болса, толығымен таратылып, тағы екі министрлік қайта құрылымдалды. Енді ақпарат және коммуникациялар министрлігінің ақпарат саласындағы функциялары мен өкілеттіліктері қоғамдық даму министрлігіне берілді. Осылайша жаңадан ақпарат және қоғамдық даму министрлігі құрылып отыр. Оны Дәурен Абаев басқармақ. Ал қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігіне ақпарат және коммуникациялар министрлігінің байланыс, ақпараттандыру, электрондық үкімет, мемлекеттік қызметтерді көрсету саласындағы функциялары мен өкілеттіліктері беріліп, цифрлық даму, қорғаныс және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігі жасақталды. Оны Асқар Жұмағалиев басқармақ. Ал енді үкіметтегі ауыс-түйістен аман қалып, өз креслоларында қалған министрлерге де тоқталайық. Ішкі істер, сыртқы істер, қорғаныс, мәдениет және спорт министрлігі мен денсаулық сақтау министрлері өз орындарында қалды. Ал еліміздің экономикалық ахуалын жақсартып, халықтың әлеуметтік жағдайын көтеру үшін қайта құрылған үкімет ертеңнен бастап өз жұмысына кіріседі. Талғат Уәли, Виктор Джигирис, Атамекен бизнес арнасы. Министрлермен қатар үкіметтің селекторлық жиын өтетін басты үстел де ауысады. Жаңасы Астанадағы кәсіпорындардың бірінде әзірленуде. Үстел қашан орнатылады? Бұрынғысынан ерекшелігі қандай болады? Әріптесім Гүлжайна Өмірбек айтады. Бұл мемлекет үйіндегі мәжіліс залында. Бұл столдың үстінде тек қана премьер-министр мен министрлер ғана отыратын күнделікті жиналыс өтетін стол. Яғни жаңадан бекітілген үкімет мүшелері енді жаңа үстелге отыратын болады. Бұл қандай да бір дәстүр емес, тек сәйкестік. Онда экранға сол мемлекеттің бұрынғы столы келмейтін болды. Сондықтан олар уже басқа стол іздеп бастады. Сондай размер, енді сондай дизайн демекші, бірақ
анау столдың бүкіл экрандары, бүкіл ішіндегі темірлері, провотар бәрі көрмеу керек болды. Сонсан олар Италиядан да іздеді, Испаниядан да іздеді, бірақ уақыт жағынан, соқтары жағынан орда өте ұзақ болды. Және әрине оларда енді ондай заказар өте қымбат. Бұған дейінгі үстел ескірмеген, тек заманауи құрылғыларды орнатуға қолайсыз әрі түсі намай қалған екен. Үкіметтен үстел жасатуға тапсырысталған компания қазір қызу жұмыс үстінде. Бір қиын болған жері, мына монитор, микрофондарды теңбе-тең бөліп отырғызуда болды. Ұзындығы 10 метр болады. 5-6 адамдай кетті жұмысшылар. Күндіз-түні осы столды жасап жатыр. Шамамен 80 сағаттай уақыт кетті бізге. Бұл үстел таза емен ағашынан жасалған. Ерекшелігі сол министрлерге қажетті компьютерлерге қойылатын орындарда бар. Әрі автоматтандырылған. Сондай-ақ жоғарыдан қарағанда немесе камераға түсірген кезде үстел ағашы жылтырап әдемі көрінеді. Көп компаниялар бұндай столдарды 5 стықпен емес, 10 шақты, 20 шақты стықтармен жасайды. Себебі столдың ұзындығы 10 метр, ені 2,5 метр. Бұндай детальдарды бұл жақтан алып келу, оның транспортировкасы, жүргізуі, даже айтқанда элементарнаны жоғарыға, сол кабинетке көтерудің өзі өте үлкен проблема. Жол жөнекей осынбау үшін көп компаниялар оны көп бөлшектерге бөліп тастайды да и келіп жинайды. Бірақ ондай столдар келіп жиналған кезде, енді бұл камераға жұмыс істейтін стол ғой, камераның астында тұратын стол постоянно. Сондықтан стыктар аз болу үшін біз бұны өзіміз ойлап шығарып, технологиясын бәрін сақтап, 5 жерден ғана стыгін жасадық. Бұл үстел 23 адамға шақталған. Әдеттегіде мына жерге премьер-министр, одан кейінгі орындарға оның орынбасарлары мен министрлерге арналған. Құрамы жаңарған үкімет мүшелерінің жаңа үстелі 20 күнде дайын болады. Тапсырыстың құнын келісімшарт бойынша құпия ұстауда. 60% жұмысы біткен үстелдің әзірге түсі қандай болатыны белгісіз. Ол нақтыланғаннан кейін бояуы ғана қалып отыр. Болжам бойынша бұрынғы үстелдің түсі сияқты қоңыр қызғылт болады. Ал үкіметтің жаңа үстелі 22 наурыздан кейін жеткізілмек. Гүлжайна Өмірбек, Азиз Сатиев, Атамекен, Бизнес арнасы. Хабарым жалғастырамыз. Қарағанды облысында барымташылардан құралған 3 қылмыстық топ құрықталды. Ұйымдасқан топтың 10 мүшесі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қарақшылардың халыққа келтірген залалы бірнеше миллион теңгеден асады. Күдіктілер осыған дейін тағы 16 барымта оқиғасына қатыстары бар екендіктерін мойындаған екен. Олар қылмыстық әрекеттерін Қарағанды аумағында ғана емес, Павлодар облысында да жасаған. Полиция қызметкерлері көп жағдайда барымташылар қараусыз жүрген малды айдап әкететінін айтады. Алайда қорада тұрған ірі қаранда қол жеткен оқиғалар жиі кездеседі. Облыс көлемінде жүргізілген барымта жедел алдын алу шарасы барысында басқа да құқық бұзушылық фактілері анықталып отыр. Атап айтар болса, барымта жедел алдын алу шарасы барысында бұрын болған 20 қылмыс ашылып, сонымен қатар рейдтік іс-шаралар арқылы мал етін заңды құжатсыз тасымалдаудың 23 фактісі анықталды. Барлық фактілер бойынша кінәлілер Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 406 бабына сәйкес әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Павлодарда мемлекеттік кірістер департаменті басшысы міндетін атқарып келген Қуат Белгібаев ірі көлемдегі парамен ұсталды. Шенеунік банкротқа батудың азақ алдында тұрған бір кәсіпорынның мәселесін шешіп беру үшін 200 мың ақш долларын талап еткен. Соттың санкциясымен күдікті 2 айға қамауға алынды. Оны ұлттық қауіпсіздік комитетінің мамандары параны алып жатқан жерде қолға түсірген. Сонымен қатар Белгібаевтың қол астында істейтін бөлім басшысы Мұрат Жанғазин де күдікке ілінді. Қазір қылмыстық іс қозғалды. Айта кетсек, Белгібаев өткен жылдың 42 айынан бері мемлекеттік кірістер департаменті жетекшісінің міндетін атқарып келген. Павлодар қаласының мамандандырылған тергеу соты мен Павлодар облысы прокуратурасымен қолдау тапқан қылмыстық қудалау органының өтініш хаты бойынша Павлодар облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті басшысының міндетін атқарушы Белгібаевқа қатысты 2 ай мерзімге күзетпен ұстау, сонымен қатар Павлодар облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті басқармасы басшысы Жанғазинға қатысты 2 ай мерзімге үй қамаққа алу санкцияланды.
Ал Өскеменде көлік салығын төлемегендердің берешегі 179 миллион теңгеге жетті. Мамандардың айтуынша салық кодексіне енгізілген соңғы өзгерістерден кейін борышкерлерді жауапқа тарту тіпті қиындап кеткен. 2018 жылға дейін салықты төлемеген көлік иелерін бірден сотқа беріп, артынша қарыз сот орындаушылардың көмегімен өндірілетін. Ал қазір алдымен ескерту жасалып, олардың жауабын бір ай күту керек. Нәтижесі болмаса салық бұйрығы шығарылып, 5 күннің ішінде борышкерге қайта жіберіледі. Онда да төлемесе сот орындаушыларына беріледі. Салық бұйрығы шығарылғанның өзінде берешегін қайтаратындар бірен сараң. Қымбат көлік тепсе де салықтан жалтарып жүрген тұрғындардың кейбіреуі бюджетке 500 000 теңгеден қарыз екен. Төлемегендердің ішінде жағдайлары бар кісілер де бар. Жеке кәсіпкерлер де бар оның ішінде. Енді оның бәрін айта берсек, енді әркімнің міндеті борышы бұны төлеу. 32 адамның өзі 46 миллион деген назған ақша емес, ол жаңағы джип мініп жүрген адамдар ғой. Джипті екінің бірі мінер ме, сондықтан оны уақытында төлеп тастаса дұрыс болар еді. Ал алимент төлеуден жалтарып жүргендердің көліктері тәркілене бастады. Бұл шара Павлодар облысында қолға алынып, санаулы күнде бірнеше жауапсыз әке анықталды. Бұл ақпаратты өңір басшысы Болат Бақауов өзінің әлеуметтік парақшасында жариялап, алимент төлемей жүргендермен күрестің нәтижелерімен бөлісті. Өткен аптада Павлодар облысында айып тұрағына алимент төлемей жүргендердің 4 көлігі жеткізілген. Оның бірі сол жерде 520 000 теңге төлеп қарызын берген екен. Тағы бір борышкер төлемнің орнына көлігін әйелінің атына аударып беріпті. Қалған екі автомобиль бағалаудан кейін сатуға қойылып, ақшасы қарыздарды жабуға жұмсалмақ. Айта кетейік, облыс басшысы көп балалы аналардың мәселесі бойынша бір апта бұрын өткен жиында алименттен жалтарып жүргендермен күрес жүргізілетінін уәде берген болады. Ақмолалық кәсіпкердің құқығы қорғалды. Ақ серіктестігі өткен жылдың соңында мемлекеттен орман алқабын 49 жылға жалғалу үшін тендерге қатысып жеңімпаз болып шыққан. Құжаттары барлық талаптарға сай келеді. Бірақ орман алқап орналасқан сандықта орман шаруашылығы арадағы жасалған келісім шартты негізсіз деп тауып, бір жақты шешіммен оны бұзып тастапты. Алайда коммуналды мемлекеттік мекемесінің бұл құйтырқы әрекеті әшкереленді. Мәселе Атамекен кәсіпкерлер палатасы мен мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті бірлесіп құрған жобалық кеңсенің алаңында қаралды. Біз сандықтау лесқозымен 49 жылға договор келісім шартқа отырдық. Сол келісім шартқа 29 декабрьда 1990-да олар маған келісім шартты бұзу деген хат жіберді. Құжаттарымыз дұрыс болды. Барлығы анда әлгі видеосъемка жүріп жатты. 9 адам комиссияда болды. Әрбір саланың адамдары отырды. Департаментом совместно с региональной палатой предпринимателей Атамекен. Департамент Атамекен кәсіпкер палатасының өкілдерімен бірлесіп жұмыс тобын құрдық. Бұл мәселе жан-жақты қаралды. Біз санықтау орман шаруашылығы тарапынан жасалған шешім, яғни келісім шартты бұзу негізсіз деп танылды. Қазіргі уақытта кәсіпкердің орман алқаптарында жұмыс істеуіне еш кедергі жоқ. Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы президиумының шешімімен басқарма төрағасының орынбасары қызметіне Ләззат Рамазанова тағайындалды. Қазақ мемлекеттік әлем тілдері университетін тәмамдаған ол, еңбек жолын банк саласында бастаған. 1995-98 жылдары Германияның Франкфурт қаласындағы бас консулдықта еңбек етті. Ал соңғы 4 жылда Ләззат Керімқұлқызы палатаның президиум төрағасы хатшылығын басқарып келген. Бұл лауазыммен қоса ұлттық олимпиадалық комитет президентінің кеңесшісі қызметінде атқарды. Жалғастырамыз. Ақтөбеде осыдан 2 жыл бұрын пайдалануға берілген жатақхананың сапасы сын көтермейді. Тұрғындар 5 қабатты үйдің қабырғасына сызат түскендіктен бір күні үй ортасына түсе ме деп алаңдайды. Бірінші қабаттан басталған сызат жоғары қабатқа дейін жеткен. Айта кету керек, бұл жатақхана 2017 жылы мемлекеттік бағдарлама аясында салынған. Тұрғындардың шағымын тыңдаған әкімдіктегілер алаңдауға еш негіз жоқ. Мердігер компания барлық олқылықтарды жөндеп береді деп отыр. Сызат түскеннен кейін полосканы бәрі жарылып жатқан жоқ па? Сырттары да жарылып жатты, осадка беріп олардың не толық іші. Здание 70 метрден асса ұзындығы, ортасынан солай бөлінеді шопкен. Ол көктем жаңағы күн жылы или салқын кезде ол ойнайды өзі солай. Келтіреді жаңағы застройщик.
Шекарадан кері қайтарылған жеміс-жидек мәселесін шешу мақсатында Қырғызстан тарапы Астанаға арнай топ жібермек. Бұл туралы Қырғыз елі премьер-министрдің ресми сайтында хабарланған. Белгілі болғанда айырғалпақтылар ауыл шаруашылық өнімдерінің атап айтқанда құрма, алма, картоптың елге кіргізілуіне шектеу қойғанына наразы. Сондай-ақ жақын арада бұл мәселені шешуге қауқарлы екендіктерін айтады. Естеріңізде болса, 19 ақпаннан бастап Қырғызстаннан, Өзбекстаннан келетін бірқатар тауарларды Қазақстанға кіргізуге тыйым салынған. Сириядан сұхбат берген әйел қазақстандық болмауы мүмкін. Еліміздің сыртқы істер министрінің мамандары осылай дейді. Еске салсам, Шамдағы Әл-Холь лагерінен шетелдік ақпарат агенттігіне сұхбат берген әйелдің бейне жазбасы ғаламторда жарияланған. Ол өзінің Қазақстаннан екенін және енді еліне қайтқысы келетінін айтыпты. Алайда өз еркімен Даиш террористер тобына қосылған әйел туралы бір жақты шешім шығаруға болмайды дейді шенеуніктер. Адасқан жанның жағдайын әріптесім Жалғас Зейнолла тарқатады. Күрдістанның Анха ақпараттық агенттігіне жанар есімді келіншектің берген сұхбаты ғаламторда жылдам таралды. 26 жастағы оның екі некеден бес баласы бар екен. Мен Даиш туралы интернет арқылы біліп, соған қосыламын деп шешіп Түркияға бардым. Сол арқылы Алеппаға, артынша Раккаға жеттім. Сондағы заңдылық бойынша қазақ жігітіне тұрмысқа шықтым. Үш бала дүниеге келді. Күйім демократиялық Сирия күштерімен болған күресте қаза тапты. Одан кейін басқа жихадшыға тұрмысқа шығып, егіз балам дүниеге келді. Өзім Қазақстаннанмын, еліме қайтқым келеді. Алайда еліміздің сыртқы істер министрлігінің мамандары Қазақстаннанмын дегендердің сөзінің бәріне имандай сене беруге болмайды дейді. Енді ол тек қана интервью. Мен қазақстандықымын дейді. Мүмкін ол басқа мемлекеттік шығар, мүмкін азаматтықтан шығып кеткен шығар. Басқа көрші Орталық Азия мемлекетінен болды мүмкін. Түрі көрінбейді. Өздеріңіз көрдіңіздер ғой интервьюден. Түрі ең болмаса бір құжат болу керек. Қазақпын дегенге бәрін алып келе алмаймыз ғой. Тексеру керек қой. Елбасының өзі ұсынған заң бойынша Сириядан оралғандарды азаматтықтан айыру бар. Десе де бұл террористік актілерге нақты қатысқан адамдарға ғана қолданылады. Қалғаны, яғни көбі кешіріледі. Бірақ келген адамның таяу шығысты лаңкестікке тікелей қатысы болды ма, жоқ па, анықтау аса қиын. Ал Еуропаның Швеция, Греция, Дания, Венгрия және өзге де бірқатар мемлекеттері Сириядан қайтқысы келген өз азаматтарын елге кіргізбейді. Азаматтығынан автоматты түрде айырады екен. Алайда өзі аш қалса да өзгені өлтіріп мейтін біздің жұрт үшін бұл жат мінез. Қазақта бір жақсы сөз бар, жаңылмайтын жақ жоқ, сүрінбейтін тұяқ жоқ дегенде. Адам білсе оған кетпеседі ғой. Білмегеннен кетіп отыр деп айта аламыз. Яғни толықтай өзі де оған келседі. Мемлекетіміз қазір қамқорлық жасап жатқандағыдай кешірімділікпен қарап, оларды керісінше түзеуге тырысуымыз керек. Қазір Сирия мен Ирак жерінде 350-ден астам ересектер мен 500-ге жуық кәмелеттік жасқа толмаған қазақстандық балалар бар. Оларды елге қайтару бойынша ұйымдастырылған жусан операциясы әлі де жалғасуда. Ал жанар мәселесін тиісті органдар тексеруде. Жалғас Сенолла, Виктор Джигирис, Атамекен Бизнес арнасы. Қазақстанды Беларусь мемлекетімен байланыстыру тиіс Меридиан автожолы бойынша істі болған шенеунікке жаңа айыптар тағылды. Ресейдің Липецк облысының жер қатынастар басқармасының бұрынғы басшысы Ольга Крючковаға қатысты екі қылмыстық іс қозғалды. Прокурорлардың айтуынша 2015 жылы шенеунік мемлекеттік кәсіпорын директорымен Дербунск ауданындағы балалардың сауықтыру орталығын мәскеулік бизнесменге нарықтық бағасынан 10 миллион рубльге төмен бағада сатқан. Жалпы Крючковаға 2018 жылы заңсыз кәсіпкерлік қызметпен айналысты деген айып тағылды. Тергеу барысында шендінің өз қарамағындағы қызметкерімен Меридиан тасжол өтеді, делінген аумақтың жерлерін қымбат бағаға сатқан анықталыпты. Тіпті делдал арқылы экс-шенеунік 8 миллион рубль көлемінде пара алған әшкере болды. Итальяндық зергер қазақ қолөнеріне қызығушылық танытып отыр. Бүгін аталған мемлекеттің Қазақстандағы елшісі Паскуале Давине Италиядағы Қазақ бас сәулет құрылыс академиясына ат басын тіреді. Негізгі мақсат мұндағы жас сәулетшілердің жобаларын көріп, олардың идеяларын жүзеге асыру. Осы күндері өтіп жатқан халықаралық фестиваль аясында жас сәулетшілер, дизайнерлер, зергерлер өз жұмыстарын жаппай көрсетуде. Осы тұста айта кету керек, әлемге әйгілі венециялық шыны өрлеушілер академиядағы студенттің эскизі бойынша 200 келілік аспа шамды жасап шығарған. Шетелдік кәсіпкерлер қажет болса қазақстандық студенттерді жұмысқа да тартуға ниетті екендерін айтады.
выиграл конкурс, который объявила итальяндық айдоджи компаниясы ұйымдастырған конкурса біздің студент үздік атанды. Оның жұмысын шетелдік мамандар ең мықты деп таныған. Қазір осындай таланттарды көру үшін олар біздің елге келді. Жалпы қазіргі таңда кез келген жұмыс беруші өзіне қажетті кадрды университеттен таңдауға мүмкіндігі бар. Осы тұста итальяндық мамандар өздеріне қажетті кадрларды қарастырып жүр. Біздің студенттерде барын салуда. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің журналистерді мемлекеттік мекемелерге тіркеу бойынша заңға ұсынған өзгерістері әзірге қабылданбайды. Мемлекеттік органдар мен ақпарат өкілдерінен арнайы топ құрылып, ол ұсыныстар қайтадан қаралмақ. Бұл шешімді қабылдауға журналистердің жаппай қарсылығы түрткі болды. Өйткені министрлік сөз бостандығы онсыз да шектелген тілшілердің енді мемлекеттік мекемелердегі шараларға қатысуын қиындатпақ. Атап айтқанда, журналисті шараға тіркеу үшін мекеменің хабар таратуға берілген куәлігі, бас редактор мен тілшінің өтініші, оның жұмысқа қабылданған дәлелдейтін келісімшарт сияқты ұзын сонар тізім жасақталған. Бірақ ақпарат өкілдері мұнымен түбегейлі келіспей отыр. Поправки о том, что журналистердің құқықтары мен оларға қойылған шектеулер тепе-тең болуы тиіс. Мына жағдайда мемлекеттік органдар өз талаптарын ғана қойып, бізге еш мүмкіндік қалдырмайын деп отыр. Мұның бәрі кейін екі арада көп түсініспеушілік тудырып, жұмысқа кедергі келтіреді. Сондықтан біз әр сөйлемін талдап, қайсымен келсеміз, неге қарсы екендігімізді жеткізуге мүдделіміз. Журналистер өз ортасынан бір жұмыс тобын құратын болады, шығарады. Солар жазбаша түрде бізге ұсыныстарын береді. Сол ұсыныстарын негізінде ары қарай аккредиттеу ережелер бойынша жұмыстар жүргіземіз. Біздің министрлік арқашанда ашық. Біз дайынбыз бұл жұмысқа. Тағы бір ақпарат. Бүгін киносүйер қауымның тағатсыздана күткен шарасы аяқталып, 21 аталым бойынша Оскар сыйлығы табысталды. Биылғы салтанат бұрынғыдан өзгеше болды. Осы жол сайысқа ең көп касса жинаған фильмдер қатысуы тиіс болатын. Алайда кинематографистер оған қарсы шыққан соң ең танымал фильм деген номинация кейінге қалды. Сыйлық алып жылағандар мен құлағандардың қызығы келесі материалдарда. Биылғы салтанат алғаш рет жүргізушісіз өтті. Әзіл қалжыңға қарық қылатын Кевиннің орнына аталымды жариялайтын жұлдыздар шығып шараны барынша қысқадан нұсқа өткізуге тырысты. Сонымен ең үздік фильм аталымына лайық туындылар мынадай. Black Panther, Black Klansman, Bohemian Rhapsody, The Favorite, Green Book, Roma, A Star is Born, Vice. And the Oscar goes to Green Book. Шынайы оқиға негізінде түсірілген «Жасыл кітап» фильмі биографиялық драма. Бес ай бұрын көрермен назарына ұсынылған нәсілшілдікпен күрес туралы туынды Торонтода өткен халықаралық фестивальде халық таңдауы марапатына ие болған. Кейін ең үздік комедия сценарий және ер адам рөлі сияқты үш аталым бойынша алтын глобусты иеленді. Фильмде серігім болған Вигоға алғысым шексіз. Онымен бірге жұмыс істеп тұрған ебет. Біздің тынысымызды ашқан, осындай тамаша кеңістікке шығарған режиссерге бас ием. Құрметім жоғары. Ең үздік актер Рами Малек. Рок жұлдызының рөлін сомдаған актер Оскар алған соң баспалдаққа шалынып құлап қалды. Бұл оның ең алғашқы жоғары марапаты. Ағылшын ханшайымын ойнаған Оливия Колман ең үздік әйел рөлі үшін марапатталды. Шет тіліндегі үздік фильм мексикалық Ромаға бұйырды. Леди Гагада марапатсыз қалмады. Актриса ретінде жүлде бұйырмаса да ол «Шеллоу» композициясы үшін ең үздік ән номинациясын иеленді. Көп рахмет, осынша құрмет көрсеткен үшін академияға алғысым зор. Бізге сенім білдіргендерің үшін баршаңызға ризамын. Бұл өте күрделі жұмыс болды. Егер қандай да бір жетістік туралы армандасаңыз, нәтижеге қол жеткенше тынымсыз еңбек етіп күресу керек. Ең үздік визуалды эффект «First Man», үздік қысқа метражды фильм «Нүкте», ең керемет костюм деген аталым «Қара пантера» фильміне бұйырды. Әлия Текенова, Таймекен, Бизнес арнасы.